Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Сары уайымға салынуға болмайды, тойларымыз алда. Президент Қасым Жомарт Тоқаев өзінің твиттер парақшасында ел жұрттың еңсесін тіктеуге шақырды. Жалпы елдегі эпидемиялық жағдай бақылауда. Бәріміз бірге жұмыла күрессек, індетті жеңеміз. Президент тапсырмалары темірқазық. Алматы облысы жұмыспен қамтудың жол картасын әзірлеп, іске асыра бастады. Мақсат 27 000 адамды жұмыспен қамту. Жол картасындағы барлық жобалар жүзеге асырылады. Көмек қажетінде құнды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Талдықорған өңірлік өкілдігі қайырымдылық керуен атты акциясын бастады. Қазір осындай қысылтаяң кезде халыққа қол ұшын беру бұл ең үлкен біздің борышымыз деп санаймыз. Сары уайымға салынуға болмайды. Еліміздегі эпидемиялық жағдай бақылауда. Бәріміз бірге жұмыла күрессек, коронавирусты жеңеміз. Осы бір қиын шақта қазақстандықтарды жылы сөзімен демеген Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев өзінің твиттер парақшасында осылай деп жазды. Азаматтарды карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырамын. Сары уайымға салынуға болмайды. Көңіліміз көтеріңкі болып, жарқын болашаққа сенуіміз керек. Басты тойларымыз әлі алда. Коронавирусқа шалдыққандарға қажетті ем жасалады. Азаматтарға бизнеске материалдық қолдау көрсетіледі. Коронавирусқа шалдыққан екі азаматымыз емделіп шықты. Жалпы елдегі эпидемиялық жағдай бақылауда. Бәріміз бірге жұмыла күрессек, індетті жеңеміз. Халықтың денсаулығы үшін аянбай еңбек етіп жатқан дәрігерлерге, полиция қызметкерлері мен әскери қызметшілерге ризашылығымды білдіремін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Алматы облысы дағдарысқа қарсы жедел шаралар топтамасын жасап жұмысқа кірісіп кетті. Әзірленген жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша 27 мыңнан аса жетісулық еңбекпен қамтылады. Аудан, қала, елді мекендердегі жол жөндеу, әлеуметтік мәдени тұрғын үй коммуналдық, абаттандыру, көгалдандыру шаруалары атқарылады. Алдағы маңызды міндетті бүгін облыс әкімі Амандық Баталов белгілеп берді. Қазіргі жағдай кім-кімгеде оңай болмай тұр. Әсіресе бизнесі тоқтап, жұмысы уақытша қысқарғандар алаңдаулы. Үкімет алдында тұрған үлкен міндетте осы. Халықты жұмыспен қамту, жұмыс орындарын сақтап қалу. Бұл мақсатқа ел билігі 1 триллион теңге бөлді. Жол картасы әзірленді, қаржының қомақты бөлігі Алматы облысына беріліп отыр. Біз 192 миллиард теңге қаржы алып жатырмыз. Оның республикалық бюджеттен беретін трансферттері 34 миллиард, ал 78 миллиардты біз облигация түрінде аламыз. Тиісті шешім, мәслихаттың шешімі дайындалып қойды. Ең үлкен қаржы бізді жол көлік бағыты алып отыр. 34,2 миллиард теңге, немесе 31,3%. Және 31,8 миллиард теңге бұл әлеуметтік мәдени объектілер 29,1% алып отыр. Облыстың жол картасында маңызды 4 бағыт көрсетілген. Әлеуметтік мәдени нысандарды қалыпқа келтіру, жол жөндеу, тұрғын үй құрылысы мен абаттандыру, көгалдандыру жұмыстары жасалынады. Бесіншісі әкім ұсынысымен қосылды. Ирригациялық жүйелерді жөндеу. Енді жеке-жеке тоқталсақ. Алғашқысы әлеуметтік бағыт 491 жоба дайындалған. Оны денсаулық, 27-сі мәдениет, 14-і спорт салаларында. Басым бөлігі білім беруге бағытталып отыр. Мектеп, балабақша нысандарын қалпына келтіру, жөндеу жұмыстары жасалынады. Алғашқы бағыт бойынша күрделі ағымдағы жөндеу жұмыстары жасалды. Қазіргі күні 491 нысан қарастырылып отыр. Жалпы құны 31 миллиард теңге, 8175 жұмыс орны құрылады деп жоспарлануда. 2011-2016 жылдар аралығында бізде 34 мыңнан аса жұмыс орны ашылыпты. Бастаманы биыл да жалғастыру көзделіп отыр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық нысандарын, инженерлік көлік инфрақұрылымдарын қалпына келтіру жұмыстары да күн тәртібінде. Бағдарламаның екінші, үшінші бағыттары бойынша да біраз шаруа атқарылады. Елді мекендерді толықтай ауызсумен қамту, ауыларалық ауыл ішілік жолдарды жөндеу қарастырылған. Жалпы биыл облыс аумағында 17 жол күрделі жөндеуден өтеді. Жол картасының сапалы іске асуын арнайы комиссия қадағалайды. Төрағасы облыс әкімі. 547 проект. Күрделі жөндеуге 17, орташаға 316, ағымдағы жөндеу жұмыстарына 214 жоба әзірленіп отыр. 34,2 миллиард теңге қарастырылған. Республикалық, облыстық, аудандық маңызы бар жолдар да қалыпқа келтіріледі.
тұрғыны аулаларын қалпына келтіру, саябақтар мен арық жүйелерін жаңғырту жұмыстары да қатар атқарылады. Облыс бойынша 116 жоба әзірленді, 17 миллиард теңге қарастырылып отыр. Абаттандыру, көгалдандыруға да баса көңіл бөлінеді. 19 көпқабатты үйдің алаңы ретке келтіріліп, аудан қалалардағы 38 саябақ жөндеуден өтеді. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасында 1240 жоба көрсетілген, жүзеге асса өңірде 27306 жаңа жұмыс орны құрылады. Тиісінше жергілікті азаматтарды жұмысқа тарту, жұмыспен қамту көзделген. Жиында облыс әкімі осы мәселені басты назарға алуды тапсырды. Жол картасы бойынша жұмыс ауқымын нақтылап, сенбі күні мақылдауына ұсынуды талап етті. Бәрін қараңдар, чтоб хороший, нормальный, местный, нашей Алматинской области компании работали. Я вам настрой даю, вы поняли? Настрой. Субботу, уже до субботы вы должны каждый аким отработать. Вот с нашими. Төтенше жағдай кезінде қоғамдық тәртіпте қатаң бақылауда. Елді алаңдатқан індетке байланысты қазір облыста арнайы штаб жұмыс істеп жатыр. Десе де азаматтардың бейғамдығы әлі де бар. Көпшілік жиын той аудан ауылдарда байқалады. Облыс әкімі аудандарда сақтық шараларын күшейту керек деді. Тұрғындардың өз қауіпсіздігі үшін сақтансаң сақтайды деген. Қабжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Сақтанғанды сақтайды. Қауіпті індеттің күн санап өсуіне байланысты облыста қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Қазақ-Қытай шекарасындағы нұрлы жол мен қорғас кеден бекеттері қатаң бақылауға алынған. Облыс әкімінің тапсырмасымен шекарамаңында қазір арнайы штаб жұмыс істеп жатыр. Санитарлық пост қойылған, кірген шыққан көліктер жаппай залалсыздандырылады. Еркін экономикалық аймақта ахуалды мамандармен тілшіміз Кәмшат Мұхамеджан көріп қайтты. Әдеттегі қозғалысы тоқтамайтын нұр жолы өткізу бекеті. Жайгынның өзінде мұнда күніне 200-ден аса жүк көлігі ары-бері өтетін. Бүгінде қозғалыстың саны біршама қысқарыпты. Себеп көршілдегі жағдайдың ушығуы. Аспанасты елі бізден келетін көліктерге шектеу қойған. Әрине, қауіпсіздік үшін сақтық шаралары біздің тараптан да күшейтілген. Бүгінге дейін бізде 3 адамда жаңағы температурасы жоғары анықталды. Ол адамдарды біз мына Жаркенттегі инфекциялық ауруханаға жібердік. Анализдары бойынша жаңағы вирус ол кісілерде анықталған жоқ. Басқа адамдарда ондай жаңағы жоғарғы температура басқа бізде анықталған жоқ. Кеден бекетіне кірген көлік те жүргізуші де арнайы тексерістен өтеді. Ол үшін екі пост қойылған. Алғашқысы бекетке кіребес. Паспорттық бақылау бұрышында термометр арқылы тауар тасымалдаушының дене қызуы жазылып алынады. Кейін арнайы мониторингте мамандар қауіпті қауіпсізін анықтайды. Егер қандай да бір белгі байқалса, бірден оқшаулауға жіберіледі. Тек жолаушы ғана емес, жүк көлігіне де тексеріс қатаң. Қосылеттік тексеріс кемінде 5-10 минут аралығында жүргізіледі. Елдегі төтенше жағдайға байланысты кеден бекетінде СЭС мамандары бақылаушылар кезекшілікке қойылған. Жалпы көршелден жер жаханға індет тарала бастаған уақыт ішінде 300-ге жуық адам санитарлық оқшаулауға жіберіліпті. 12-сі қазір мамандар бақылауында. Бұл жерде қадағалап отырмыз. Келген адамдарды Алтын көл арқылы немесе Нұр жол арқылы біз тексеруден өткіземіз. Қытай Халық Республикасы бірінші күндерде бірінші А категорияда болғаннан кейін біз оларды келген адамдарды карантинге жатқызатынбыз. Кешеден бастап уже келген адамды бір күн карантин ұстаймыз да, соң 13 күн домашний карантинге барады. Қорғас еркін экономикалық аймағында да тіршілік тынып тұр. Сауда-саттық алыс-беріс дамылдамайтын шекара маңы 22 қаңтардан 3 ақпанға дейін жабылған болатын. Кейін бұл тәртіп ұзартылды. Жалпы Алматы облысының аумағында Қытаймен шекаралас 6 кеден бекеті бар. Соның бірі мына біз тұрған Қорғас еркін экономикалық аймағы. Мұнда жай күннің өзінде 3,5 мың адам ары-бері қатынайды екен. Ал қаңтардың ортасынан бастап бұл жердегі тіршілік уақытша тоқтаған. Камрат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Қорғас. Қайырымдылық қанымызда бар. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев таяуда Қазақстан халқына үндеу жариялап, қайырымдылық қорын құру туралы ой тастаған еді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті өзі де коронавирусқа қарсы күреске жеке қорынан 200 миллион теңге бөлген болатын.
ұлт көшбасшысы ұсынысын жетісулықтар да қызу қолдап жатыр. Алматы облысында бүгін арнайы қор өз жұмысын бастады. Оған алғашқылардың бірі болып Болат Назарбаев 150 миллион, Сауат Мыңбаев 150 миллион теңге аударыпты. Бұл туралы бүгін селекторлық кеңесте облыс әкімі Амандық Баталов айтты. Бұл істе ешқандай мәжбүрлеу болмайтынан, кім қанша берсе де шын жүрегімен беруі тиістігін ескертті. Ал қорға түскен қаржы қауіпті індеттен күреске жұмсалады. Оның ашықтығы мен жариялығы қамтамасыз етіледі. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Дәл осы қиын қыстау кезеңде облыс төңірегіндегі жалғыз басты қариялар мен мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсетілді. Игі бастама қалалық Нұр Отан партиясы филиалының ұйымдастыруымен кәсіпкерлердің қолдауымен жүзеге асып отыр. Партия белсенділері өңірдегі бір топ еріктілермен 150 әлеуметтік осал топтағы тұрғынға сүт өнімдерін апарып берді. Жұқпалы індет жесулықтардың да қозғалысын шектеді. Оның үстіне шаһарға шығып, азық-түлік сатып алуға қаражат жетіспеушілігі кейбір талдықорғандықтың қолын байлап отыр. Қиын кезеңде бұл жағдайға халықтың қамын ойлағандар барынша көмек көрсетуде. Қайырымдылық акцияларын ұйымдастырды. Аясында жалғыз басты қариялар, мүгедектер мен аз қамтылған отбасылар қамтылды. Партия белсенділері шаһардағы 50 жалғыз басты қарияның үйіне сүт өнімдері салынған қораптарды апарып берді. Мұнымен қоса 100-ге тарта мүгедек балаға дәл осындай азық-түлік жәшіктері таратылды. Шара партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен кедергісіз келешек ардагерлерді ардақтайық жобалары аясында коронавируспен күресу үшін біз біргеміз акциясы арқылы жүзеге асып отыр. Шараға қалалық партия филиалының қызметкерлері, Жас Отан жастар қанаты белсенділері, жетісу еріктілері ұйымының жастары қатысты. Олар есіктен есікке қағидаты бойынша қол қатынасынсыз әлеуметтік қораптарды табыстады. Біздің басты мақсатымыз осындай қысылтаяң кезде біз бір-бірімізге қолдау көрсетіп отыру керек. Біз мынау жалғыз басты қарттарымыз үйден шыға алмай отыр, соларға осындай өнім апарып беру. Енді біз осы акциямызбен өзге де кәсіпкерлерімізді, өзге де азаматтарын, қала тұрғындарын осындай көмек көрсетуге, осындай қиын сәтте бір-бірімізге қолдау көрсетіп бірге болуға шақырамыз. Біздің мынау волонтерларымыз бар, жаңағыдай қол тимей жатса осындай затты біз беремін апарып берсе, біздің волонтерларымыз алып апарып беріп орта дәнекер болуға дайын. Біз барша осы қала тұрғындарын осындай қиын сәтте бірге болуға шақырамыз. Айта кетейік, партияның бұл қайырымдылық шаралары 18 наурыздан бері іске асырылып келеді. Бұған дейін қаладағы Ажар бастауыш партия ұйымы мемлекеттік маңызы бар мекемелердің қызметін үздік жүргізетін мамандарға 5000 дана маска тегін таратты. Сонымен қатар Нұротандық Ажар Қыдыралина 3000 дана медициналық бетперде тікті. Амина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, жетісу арнасы. Біз біргеміз. Бүгінгідей әлемді індет жайлаған тұста бір-бірімізге қолдау көрсету сауапты іс. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бас мүфтиі Наурызбай Қажы Тағанұлы Хазіреттің бастамасымен басқарманың Талдықорған өңірі бойынша өкілдігі және жақсылықта жарысайық тобы қайырымдылық шарасын өткізді. Қарақұмық, күріш, қант, шай, нан және 50 келі ұн. Барлығы да адамға қажетті алғашқы азық-түлік. Қайырымды шараға алынған бұл тауарлар дін қызметкерлерінің айтуынша келушілердің қайырымдылығымен Жетісу футбол клубының ойыншысы Аслан Дарабаевтың демеушілігімен сатып алынған. Мешіт имамдары мен еріктілер 30 отбасына осындай азықпен қамтымақ. Қазіргі таңда мешіт тарапына да көптеген өтініштер келіп түсіп жатыр. Осы қиындыққа байланысты үйлерінде отырып қалған адамдар, мұқтаж отбасылар, көпбалы отбасылар азық-түлікке мұқтаж болып жатқандығынан өтініштер түскендіктен осындай қазір бізде жақсылыққа жарысайық тобы бар. Біз біргеміз атты акциямен қазір отбасыларын аралап біздер азық-түлік таратып шықпақ. Әйгерім Жылқайдарова 3 бала тәрбиелеп отырған жалғыз басты ана. 4 жылдан бері қала жағалап, жалдамалы пәтерде тұрып келеді. Бар баласын бағу үшін асханада тәулікпен жұмыс істейді. Індетке байланысты азық-түліктің қымбаттауы қиыншылық туғызып отыр дейді. Облыс орталығының имамдары осындай сәтте көмек көрсетіп жатқанына алғыс білдірді. Рахмет имамдарға, мешіттің ардақ иманға рахмет, өстіп бізді бағалап көріп жатқанына. Мен жалғыз басты анам, күйеуім қайтыс болған осыдан 4 жыл бұрын. 3 балам бар, үшеуі де оқиды мектепте. Енді жақсылық болсын,
береке болсын, бірлік болсын, Қазақстанымыздың азаматтары аман болсын. Сондай-ақ Ардақ Нүсіпханұлы бастаған топ Қызылтас саяжайындағы көп балалы отбасына да барды. Қажетті азық-түлікті табыстап, Наурыз мерекесімен құттықтады. Бұл акция барысында жастар паркының тазалығын қамтамасыз ететін 5 әлеуметтік жұмысшы да сырт қалмады. Қатарында көп балалы аналар да бар. Олар күннің ыстық суығына қарамай, күн сайын еңбек етеді. Дін өкілдері олардың жұмысына бақ береке тілеп, азық-түліктерін үлестірді. Біз мына жерде көп балалы аналармыз. Айхан, Асел, 5-6 баланың аналарымыз. Өстеп мына еркін мешітіне алғысымыз шексіз, мынандай қиын қыстау кезде жа бізге келіп көмектесіп атқандарына Алланың нұры жаусын. Қайырымдылық шарасы болғана емес. Алматы қаласындағы карантинге байланысты облыс орталығының имамдары қайырымдылық керуені акциясын бастады. Жиналған қажетті азық-түлікті оңтүстік Астанаға жіберу жоспарда. Сондықтан да әр талдықорғанды азаматты 30-шы Наурызға дейін атсалысуға шақырады. Отандастарымызға қолдау көрсеткіңіз келсе, имам мешітінің арнайы штабына келіңіз дейді өңірдің өкілі имамы. Алмат Хамит, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жетісулық еріктілер көмекке мұқтаж отбасыларына көмектесуді жалғастырып жатыр. Біз біргеміз республикалық жоба саясында олар Талдықорған қаласы мен Ескелді ауданына барды. Облыстағы еріктілер біргеміз жетсу хэштегімен Талдықорғандағы аз қамтылған отбасыларына барды. Соның бірі Лаура Әкімжанова. Жалғыз бастана қазір 2 қыз тәрбиелеп отыр. Ол жетсулық еріктілердің қайырымдылық шарасын әлеуметтік желіден біліп көмек сұрапты. Осы ретте жастар үйіне азық-түлік, антисептиктер мен медициналық маскалар апарып берді. Еріктілер Ескелді ауданындағы Қарабұлақ ауылына да барды. Қажетті заттар Отырбековтар отбасына да жеткізілді. Отан асақ ерке 3 баланы өз асырап отыр. Ұйымдастырушылар осы аймақтағы көмекке мұқтаж 3 үйді қамтыды. Олардың айтуынша, бұл қайырымдылық облыстық жастар орталығы мен жетісулық кәсіпкерлер демеушілігімен жүзеге асып отыр. Аслан есімді осы қаламыздың жас кәсіпкері осы 5 отбасыға қолдаған болатын. Одан кейін кеше Әубекіровтер отбасы қолдады, мінекей 3 отбасына. Бүгінгі таңда 4 отбасына жалпы Шкемпіровтер отбасы қолдап отыр. Бұл акция аудандардың барлығында жастар ресурстық орталығы арқылы, автоволонтерлік қызмет арқылы өтіп жатыр. Жалпы 21 наурыздан бүгінгі күнге дейін жетісулық автоеріктілер 30 отбасын қамтыған. Алдағы уақытта қауіпсіздік мақсатындағы қажетті заттарды өңірдегі тағы 30 жанұяға таратпақ. Осы ретте олар облыстағы бизнесмендерді бұл игі істі қолдауға шақырады. Мадина Берікқызы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Елімізде халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмыстарын тоқтатты. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстандағы төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның отырысында мәлімдеді. Бүгіннен бастап республикада коронавирус инфекциясының таралуын болдырмау және оқшаулау шараларын күшейту мақсатында 16 сәуірге дейін халыққа қызмет көрсету орталықтары мемлекеттік қызметтерді қашықтықтан көрсетуге көшеді. Президент шешіміне сәйкес облыстағы 24 халыққа қызмет көрсету орталығы жұмысын тоқтатты. Қызметкерлер уақытша үйлеріне қайтарылды. Енді тұрғындар egov.kz және egov.mobile портал арқылы қажетті өтініштер мен анықтамаларын ала алады. Бұл ақпаратпен қазір қызметкерлер бөлісіп жатыр. Мекемеге келген халыққа қазір үйден шықпай-ақ 600-ден аса мемлекеттік қызмет қолжетімді екенін түсіндіруде. Жігіттер әбден дұрыстап түсіндірді. Еговқа кіресіз деді, кілтіңіз болса кілтіңізбен ашып, жаңағы өзіңіздің шарбаңызды шеше аласыз деді. Автокөлікті атынан шығару, айыппұлдарды төлеу, құжаттарды реттеу және жүргізу куәлігін алу сынды қызметтерде онлайн режимге көшірілді. Яғни облыс орталығындағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы да уақытша жұмысын тоқтатты. Мекеме жабық тұр. Ал қала орталығындағы халыққа қызмет көрсету орталығында 4 адам ғана қалды. Олар түске дейін және түстен кейін 2 кезекпен жұмыс істейді. Қазір кезекшілер мына күн аралығындағы дайын құжаттарды таратуда. 21 наурызға дейін өткізіп қойған құжаттардың дайындығын бүгінгі таңда алуға болады. Ол сағат 9-дан 5-ке дейін қызмет жасайды және сенбі күні сағат 9-дан 2-ге дейін жұмыс жасайды.
Жалпы мамандар еліміздегі төтенше жағдайға байланысты төлқұжат, жүргізу куәлігі және тағы да басқа құжаттар мерзімін ұзарту бойынша келгендерге ешқандай айыппұл қарастырылмайтынын ескертеді. Бұл 26 наурыз бен 16 сәуір уақыт аралығындағы уақытша қабылданған шешім. Ал шұғыл анықтамаларды алу үшін және онлайн қызметті білмейтін азаматтар үшін арнайы колл-орталықтар тегін қызмет көрсетеді. Облыстағы халыққа қызмет көрсету орталығында қашықтықта 50-ден аса адам жұмыс істейтін болады. Яғни, егер түсінбеген сұрақтарыңыз болатын болса, 14-14 байланыс номеріне хабарласуға жет. Түсінбеген сұрақтарыңызға олар міндетті түрде жауап береді. Мадина Берқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы саудагерлер бас көтерді. Ірі сауда нысандарының басшылары жалға алып отырған орын ақысын қымбаттатып жібергеніне наразылық танытты. Кәсіпкерлер орталыққа жиналып, осы мәселені қала әкімдігіне шешіп берулерін өтінді. Жиналған халық шағам, болашақ, Евразия және Жетсу сауда үйіндегі саудагерлер. Олар бутиктерді жалғалып, нәпақаларын тауып отыр. Бүгін олар жиналып, мекеме басшыларына орын бағасын көтермеуді талап етті. Айта кетейік, аталған сауда нысан басшылары 1 сәуірден бастап орын ақысын 10%-ға қымбаттауға мәжбүр болған. Бірақ еліміздегі жағдайды ескере келе орын бағасын көтерілмейтінін жеткізді. Керісінше, келесі айдан бастап сатушылар 50% жеңілдік алмақ. Сондықтан алаңдауға негіз жоқ екенін айтты. 5000-дай адам сауда жасайды. Бүгінгі күні міне осы саудагерлердің талаптары мына коронавируске байланысты арендана жеңілдік берсеңіздер деп талап қойған. Сол бойынша біз жаңа жауап беріп отырмыз. Бір айға 50%-дық жеңілдік беріп отырмыз. Сауда үйлері, базар график бойынша жұмыс жасайды. Санитарлық талаптарға сәйкес. Ол аренда көтерілу мәселесі қазіргі күнге жоқ. Жиналған кәсіпкерлер екі жақты пікірде болды. Бірі сауда орындарын жауып, жалғалу бағасын тоқтатуды талап етсе, екінші тарап 50% жеңілдікпен одан әрі жұмыс істеуге дайын екендерін жеткізді. Яғни саудасын қыздырып, істерін ілгерілетпек. Ал ортақ келісімге келу үшін қала әкімдігі мынадай ұсыныс білдірді. Арыз жазып, 100% қол қойып, осы біздің сауда орны жабылсын, осындай уақытта мынандай уақытқа дейін десе, оны сауда орнының басшылары қарауға жаңағы уәдесін беріп отыр. Біз оны қадағалауға аламыз. Жиын соңында екі тарапқа ыңғайлы ортақ шешім қабылданды. Сауда нысан басшылары кәсіпкерлерге еркіндік берді. Яғни сауданы жалғастырамын деушілер мұннан әрі орын ақысын 50%-бен төлеп кәсіптерін жалғастырмақ. Ал жұмысын тоқтатамын деушілер орындарын уақытша жабуға рұқсат берілді. Мадина Берқызы, Алексей Цой, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 109-ға жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша коронавирус кешеден бері тағы 29 адамнан анықталған. Ал күні кеше Алматы мен Нұр-Сұлтанда емделген екі азамат бұл аты жаман індеттен айыққан еді. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 61-і Нұр-Сұлтанда, 40-ы Алматы қаласында, екеуі Қарағанды, екеуі Шымкентте. Ал Ақтөбе, Алматы, Жамбыл және солтүстік Қазақстан облысында бір-бір жағдайдан тіркелген. 6963 азамат карантинде, оның 2164-і стационарлық, 4799-ы үйде жатыр. Әлемде тәж-тәжалды бүгінгі күні 490 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 120345-і сауығып қатарға қосылыпты. Ал індет 22089 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 25 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті сағат сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ге жуық елде тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі, ал Иран, Испания, Италияда ауру өршіп тұр. Соңғысында өткен бір түнде 738 адам көз жұмған. Ал ақшта бұл көрсеткіш қайтыс болғандар саны 1000-нан асты. Ал көрші Қырғызстанда 44 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 65-ке жетті.
Италияның солтүстігінде коронавирустан көз жұмғандардың мүрделері кремациялауға әкетіліп жатыр. Сирията қаласындағы шіркеуге жиналған табыттарды тасуға әскерилер жұмылдырылған. Себебі көз жұмғандардың көптігіне байланысты жергілікті крематориялар мен мәйітханалар үлгермей жатыр. Айта кетейік, болғала індеттен ең көп зардап шеккен Бергамо шаһарынан 30 шақырым жерде орналасқан. Жалпы бүгінде Италия коронавирус құрбандарының саны бойынша әлемде бірінші орында. Елде індет 7503 адам қайтыс болды. Еуропада COVID-19 дертіне қарсы шығарылған вакцина клиникалық сынамадан өткізіле бастады. Эксперименталды дәрілердің арасында безгек ауруына қарсы препараттар да бар. Тест жұмыстарына Нидерланд, Бельгия, Люксембург, Ұлыбритания мен Испаниядан 3200 науқас қатысатын болады. Ал Франциядағы сынама жұмыстарына 800-ге жуық адам жұмылдырылады. Әлемдегі індетке байланысты Токио Олимпиадасы 2021 жылға шегерілді. Халықаралық Олимпиада комитеті бұл шешімді алдағы уақытта ресми түрде жарияламақ. Бұған дейін Канада, Австралия, Ұлыбритания Халықаралық Олимпиада комитетінен Олимпиаданы кейінге шегеруді талап еткен. Олар Токио ойындары 24 шілдеде басталса, спортшыларын жібермейтіндігін мәлімдеген еді. Еске салайық, жазғы Олимпиада ойындары 24 шілде мен 9 тамыз аралығына жоспарланған. Бұған дейін Олимпиада ойындары тек соғыс кезінде ғана тоқтатылған еді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Журналистика саласынан қайраткері Панфилов ауданының құрметті азаматы ғалым Жазылбеков 68 жасқа қараған шағында өмірден озды. Бүгін қаламгерді туған туыс, дос жарандары ақтық сапарға шығарып салды. Жазылбекұлының соңында балалары, немерелері қалды. Елбасымыздың рухани жаңғыру атты мақаласында атап өткен дүниетамының кеңейту, қоғамның барлық мүшесін салауаттығын артыру жөніндегі бастамаларға қолдау болып табылады. Бұл ғалым Жазылбекұлының 2018 жылы арнамызға берген сұхбаты. Журналистке жылы шырай танытып, баппен байыппен тілдесіп тұрған шағы. Көзі көргендер марқұмның кең пейілділігін, ұлпа қардай ақ көңіл мінезін айтады. Көргеніне еліп бас иетін қанша биікке шықса да дәні толған бидайдай, басын иіп кіші пейілділіктің үлкен үлгісін көрсететін дейді қызметтестері. Сенет жасына келсе де үлкен жүректің иесі ел қамы үшін еңбек етуді тоқтатпады. Өмірінің соңғы кезеңінде ғалым Жазылбекұлы президент және Халық Республикалық газетінің Алматы облыстық меншікті тілшісі болып жұмыс істеді. Осы арқылы білгенін өмірден түйгенімен өзгемен бөлісуге асықты. Шығармашылығы арқылы келер ұрпақты тәрбиеледі. Болашақты бірге қалауға жәрдемдесті. Қалама арқылы оқырманымен тілдесті. Шіркін тағдырай, ғалым досымыз туралы өткен шақты айтудың өзі қиын боп тұр. Ғалекеңді білгелі 30 жылдан асты, бірге қоян қолтық еңбек еттік, студент кезінен білемін. Тағдыр солай, ғалекеңді 70-ке де жеткізбей арамыздан алып кетті. Бір өкіншісі, біздер жаңа айтқан оның группалас, курстас жолдастары, жақын достары Жазырғал Жаркент өңіріне барып, ол кісі топырақ сала алмады. Сол ғана өкінішті. Мынадай кезеңге тұспа тұс келді. Енді не дейміз? Жаны жәннатта болсын. Қош бол, бауырым. Ғалым Жазылбекұлы 1952 жылы 31 мамырда Панфилов ауданы Үшарал ауылында дүниеге келген. 1960-1969 жылдары Үшарал орта мектебінде білім алды. 1978 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітірді. Алғашқы еңбек жолын Жетісу, Октябрь туы газеттерінде тілші болып бастады. 1978 жылы Жаркент қаласындағы аудандық жаңалық жаршысы газетінде бас редактор қызметін атқарды. 1990 жылы Талдықорған облыстық комитетінде нұсқаушы, бөлім меңгерушісі болып қызмет істеді. Жетісу ақпарат медиа холдингі акционерлік қоғамы төрағасының орынбасары, облыстық ішкі саясат басқармасының талдау және мониторинг бөлімінің басшысы қызметтерін атқарды. Еңбектің қай саласында болмасын, өзін білікті маман ретінде көрсете білді. Қай ұжымда болмасын, сыйлы азамат ретінде танылды. Ғалекең қандай қызметті атқарса да, өзінің біліктілігі, білімділігі, өзінің азаматтығы айқын аңғарылып тұратын еді. Бір қалпынан, сабырлы қалпынан, жайдары қалпынан айнымайтын азамат болатын. Содан кейін де оны әріптестері өте жақсы көрді, жақсы көріп сыйлады. Сапарға жұмыс барысында сапарға бірге шыққан кездеріміз болды.
жұмыс барысында қоян-қолтық тығыз бірлесе жұмыс атқарған кездеріміз болды. Соның барлығында мен оның азаматтығына шын мәнінде мойындайтын едім да. Оғысында сол үшін осы уақытқа дейін сыйлап келдім. Ғалым Жазылбеков кішіге үлкен аға, үлкенге сыйлы іні бола білді. Қай қызметте болсын, еткен ерен еңбегі елеусіз қалмай, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 10 жыл, журналистика саласының қайраткері, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 20 жыл, Қазақстан Ассамблеясына 20 жыл төсбелгілермен марапатталып, Панфилов ауданының құрметті азаматы атағына ие болған еді. Қайраткерді соңғы сапарға шығарып салу рәсімі бүгін өзінің туған жерінде өтті. Амин Ағдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы. Құрметті көрермен, бүгінге дайындаған ақпараттар легі осымен тәмәм. Эфирде жүздескенше амандықтарыңызды тілеймін.